Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен, ТДК 42 телеарнасының эфирінде апталық ақпар сараптамалық бағдарламасы бағдарлама тізгінінде мен Жандос Хамза. Осы аптаның бедерінде елде және еліміздің батыс өңірлерінде болған басты жаңалықтар төмендегідей. 10 жылдан астам уақыт жастар қауымынан зор қолдау тапқан дипломмен ауылға жобасы арқылы берілетін көтерме жәрдемақылардың сомасы биылдан бастап бірнеше есеге өсті. Бағдарлама жастардың ауылға бағыталуына серпін бермек. Биліктегі басшылар мен өкімет өкілдері өтініштеріне құлақ түрмеген ақтөбелік шаруалар амалсыз алаңға шеруге шықты. Себебі олар несие бойынша жаңа пайыздық мөлшерлемелерге мүлдем риза емес. Қазақстандағы жалғыз жүн фабрикасы жабылуы мүмкін. Егер үкіметтен үлкен қолдау болмаса, ертеңгі күні елімізде жүн қабылдайтын жер қалмайды. Осы және бұдан да басқа маңызды ақпараттармен алдағы жарты сағатта таныстырмақпыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Ендеше елімізде болған ең елеулі оқиғаларды елордалық әріптесім Әселім Қалкеннің Астанадан ақпар айдарынан қарайық. Жаңадан жасақталған үкімет жанар жағармай мен газдың бағасын өсіріп отыр. Премьер-министр Әлихан Смайлов бағаны өсіруге мәжбүр болдық деп мәлімдеді. Петропавл қаласында 19 сепаратист халық кеңесі ұйымын құрып, Қазақстан тәуелсіздігін мойындамайтынын жариялады. Бұл жағдай қоғамда дау туғызып, халықты алаңдатып отыр. Депутаттар Қазақстанда сепаратизмге жол жоқ деп мәлімдеді. Өткен аптада орын алған маңызды жаңалықтарға шолуымызды Астанадан ақпар айдарынан көре аласыздар. Мәжбүр болдық. Үкімет басшысы Әлихан Смайлов жанар жағармай бағасын өсіруге мәжбүр болдық деді. Өздеріңізге мәлім, үкімет бензиннің литрін 11 теңгеге, дизель отынын 20 теңгеге көтеретіндерін хабарлады. Смайлов ел ішінде жанар жағармай нарығында тапшылық мәселесі азаяр емес. Қазақстандық арзан жанар жағармай әртүрлі жолмен көрші елдерге кетіп жатыр. Осылайша отандық арзан мұнай өнімдері өзіміздің мүддемізге емес, көрші мемлекеттердің экономикасына жұмыс істеп отыр деп мәлімдеді. Премьердің айтуынша, бензин құны Ресейде 45%, Қырғызстанда 64%, Өзбекстанда 100%-ға жоғары. Үкімет жанар жағармай бағасын өсіре отырып, тапшылықты жоймақшы. Ал мұнай өнімдеріне баға өссе, азық-түлік өзге де тауар түрлеріне бағаның шарықтап кетпесіне кім кепіл береді? Бұл оңай шешім емес. Бұл шешімді қабылдауға біз мәжбүр болып отырмыз. Егер қазір осы мұнай өнімдерінің бағаларын қайта қарамасақ, онда жақын арада біз сол мұнай өнімдерін тапшылығына тап боламыз. Басқа жолымыз жоқ. Елдегі жанар жағармай тапшылығы егіс науқанында шаруаларды әбігерге түсіретіні мәлім. Ендігі оңтүстік өңірлерде фермерлер дизель тапшылығын сезініп жатыр. Үкімет шаруаларға арзандатылған 413 мың тонна дизель отынын бөлген. Оның литрі 204 теңгеден, алайда осы отынды үлестіретін жергілікті жерлердегі операторлар тарапынан дизель отынының тапшылығын қолдан жасап отырғандар бар дейді премьер. Операторлар кейбір өңірлерде өздерінің міндеттемелерін толығымен орындамай отыр. Яғни кейбір ауыл шаруашылық өнім өндірушілерге толық көлемде арзандатылған дизельді жеткізбей отыр. Біз бұл жұмысты қазір бақылауды күшейтудеміз және сол операторларды біз жауапқа тартамыз. Және болашақта ондай операторлармен біз жұмыс істемейтін боламыз. Жанар жағармай бағасы өсіп жатқанда азық-түлік пен өзге де тауар түрлеріне бағаның шарықтап кетпесіне кепілдік жоқ. Смайловтың өзі мұны мойындап отыр. Үкімет басшысы жанармай бағасының өсуі инфляциялық процестерге белгілі бір әсерін тигізеді. Дизель отынының тұтыну себетіндегі үлесі 0,4%, ал АИ-92 бензинінің үлесі 2%-ға жуық. Осылайша инфляцияның жалпы деңгейіне тікелей әсері 0,135%-ді құрайды. Бұл тікелей әсері деді ол. Ал премьер-министрдің орынбасары Серік Жұманғарин қай азық-түлік түріне бағаның қаншаға өсетінін есептеп те қойыпты. Мықты өсім болмайды деп жұбатып қояды. Бұлай мықты әсер етеді деп мен ойламаймын. Себебі мысалы жұмыртқа мен тауық етін алсаң, оның құнында жанар жағармайдың үлесі көлемінде 2% болған. Қанта 5%. Тасымалдауды айтсақ, себебі тасымалдау қымбаттайды. Күнбағыс майды алсақ, күнбағыс майдың жанар жағармай 25%-ға қымбаттаса, күнбағыс майдың құны 2-4%-ға өседі. Жалпы мықты әсер етеді деп мен ойламаймын.
газ да қымбаттайды. Қаралы қаңтар оқиғасы осы газ бағасын көтеруден бастау алған есімізде. Сол кезде сұйытылған газдың бағасы 120-130 теңгеге дейін шарықтап, халық наразылыққа шыққанды. Аяғында еліміздің барлық өңірінде жаппай тәртіпсіздік орын алды. Ақырында үкімет газдың бағасын 50-75 теңге аралығында бекітті. Енді үкімет бір жыл өткеннен кейін газдың бағасын өсіру қажет деп отыр. Президент үкіметке газ бағасын реттеуді тапсырғанды. Ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров газ бағасы өсетінін айтты. Аталған міндетті іске асыру үшін ірі коммерциялық кәсіпорындарға сараланған тарифті енгізу, халық үшін көтерме бағаларының өңірлік айырмашылығын қысқарту және тұтыну көлемі бойынша сараланған тарифтерді енгізу шаралары ұсынылмақ. Бұл өз кезегінде газды үнемді пайдалануға, ішкі тұтыну көлемінің тапшылығын азайтуға және газдың әлеуметтік әділ құнын белгілеуге ықпал етеді, дейді министр. Көтерме бағаларының өңірлік айырмашылығын қысқарту және тұтыну көлемі бойынша сараланған тарифтерді енгізу шаралары ұсынылады. Бұл газды үнемді пайдалану әдетін қалыптастыруға, ішкі тұтыну көлемінің тапшылығын азайтуға және газдың әлеуметтік әділ құнын белгілеуге ықпал етеді. Әрине, халық үшін газ бағасын ұстап тұру қажет, алайда газдың төмен бағасын табысы жоғары тұтынушылар да пайдалануды жалғастырып отырғанын айтады шенеуніктер. Мысалы, 2 есеге жуық температура айырмашылығымен Маңғыстау мен Қостанай облыстарының тұтыну көлемі айына орта есеппен 600 текше метр газға жетіп отыр. Яғни газдың төмен бағасын сақтау газды ұтымсыз пайдалануға әкелуде. Сұйытылған газ бойынша баға өседі. Үкімет басшысының айтуынша, бұл газ түрін өндіріп отырғандар оның өз құнын жаба алмай отыр. Пожиженному газу агентство по защите конкуренции. Сұйытылған газ бойынша бәсекелестікті қорғау агенттігі есептеулерін жүргізіп жатыр. Бағасы шамалы өсуі мүмкін. Өнімді өткізу бағасы өндірістің өз құнын жаппай жатыр. Егер де осы бағамен ала беретін болса, өндірушілер бұл газды өндіруді тоқтатады. Петропавл мен Павлодардың атауын өзгерту керек пе? Петропавл қаласында бірқатар азаматтың Қазақстанның конституциясына қайшы келетін мәлімдемелері қоғам арасында резонанс туғызып, халықты алаңдатып отыр. Қазақстанда сепаратизмге жол жоқ, дейді депутаттар. Өздеріңізге мәлім, 19 наурызда Петропавлда 19 сепаратист халық кеңесі ұйымын құрып, Қазақстан тәуелсіздігін мойындамайтынын жариялаған-ды. Қоғамда дау туғаннан кейін ғана құқық қорғау органдары қылмыстық іс қозғады. Мәжілісмендер осы жағдайдың аясында Марғұлан Боранбаев пен Данат Намазбаевқа қатысты үкімді қайтадан қарайтын уақытта саяси себепте ұлттық қауіпсіздік мұқтаждықта туды, дейді. Себебі олар сепаратизм қаупын алдын ала сезіп, батыл қарсы шығып күрескендер деп отыр. Үкіметке, ұлттық прокуратураға және ұлттық қауіпсіздік комитетіне жолданған депутаттық сауалдар бойынша жедел шешім қабылдау талап етілді. Петропавлда орын алған даудан соң әлеуметтік желіде ізін суытпай Петропавл мен Павлодар қалаларының атауын ауыстырып, қазақша атау беру туралы ұсыныстар айтылып жатыр. Ақжолдықтар еліміздің тәуелсіздігін мойындамайтын 19 сепаратистің түк болмағандай үйлерінде отырғаны түсініксіз, деп даурықты. Тек қоғамдағы үлкен шудан кейін ғана облыстық қорғау органдары қылмыстық іс қозғалды деген болар болмас хабар таратты. Оған дейінгі жартайда олар қайда қараған? Қылмыстық кодексте мемлекеттік біртұтастықты бұзуға шақырғандарға қатаң жаза бар. Қазақстанда сепаратизмге жол жоқ, бұл еліміздің барша азаматтарының талап тілегі. Депутат Сайыров үкімет құзырлы органдармен бірлесе отырып жедел қадамдар жасауы керек, дейді. Бір мандаттық депутат Ермұрат Бапи бас прокурордан ұлтаралық араздықты тудырғаны үшін сотталған Марғұлан Боранбаев пен Данат Намазбаевты босатуды талап етті. Олар ұлтаралық араздықты қоздырды деген желеумен әрқайсысы 5 жылға сотталып кеткен еді. Анығында бұл азаматтар ұлтаралық араздықтан бұрын қазақ халқының намысын жыртып, ұлттық мүддені қорғап, әлеуметтік желілердегі сепаратист көзқарастарға қарсы шыққан үшін сотты болды, дейді Бапи. Мынау Петропавлдағы ситуация қазір нақты жаңадан пайда болған жағдай. Осындай жағдайда біз де мінез көрсетіп, анандай мықты азаматтарымызды түрмеден босатып, ана жаққа сигнал беруіміз керек. Сіздер бұлай істесеңіздер, біз бұлай істейміз деген сияқты. Бұл жерде біз бұғып қалатын жаңа, бұға берсең соға береді, дейді ғой. Оны қою керек қазір. Петропавлдық сепаратистердің негізсіз мәлімдемесінен соң әлеуметтік желіде жалпы қоғамда Петропавлға Қызылжар, Павлодарға Ертіс немесе Қаныш Сәтбаев сияқты сол өңірде туған ұлы тұлғалардың есімін беру туралы ұсыныстар айтылып жазылып жатыр. 30 жыл бойы қазақшаланбай отырған екі қаланың атауын өзгерту керек пе? Депутаттар да қоғамның пікірін қостап отыр. Бірақ ресми түрде парламент бастама жасай алмайды. Бұл сол жердегі жергілікті облыстық немесе қалалық мәслихаттың шешімі, сол депутаттар өздері халықпен, жергілікті халықпен шешіп, келісіп шешім қабылдау керек. Енді жаңа Павлодарға да қатысты менің нақты өзімнің ұстанымым бар. Енді Керекуі деген өздеріңіз білесіз ғой, ол келмейді, өйткені Керекуі деген бұл көпес.
Ол Қаныш Сатпаев бар, мысал үшін, Шәкен Айманов бар. Жалпы халықтық тұрғыдағы бастама болып жатыр ғой. Мен ойлаймын, енді осы бастама аяғына дейін қалмау керек. Аяғына дейін жүрек асып, бұған бір петиция жиналып, мемлекеттің алдына, биліктің алдына осындай нақты мәселе қойылу керек. Ақпарша кезде салынған деп, олай болса да бұл жер қазақтыққа. Бұл жер босқа жатқан жоқ. Бұл жерде біздің ата-бабаларымыз, бабаларымыздың білектің күшімен, найзаның ұшымен ұсталған жер. Сол үшін осы қалаларға да жеріміздің шын тарихи аттарын қайтару керек деп санаймын. Бірақ бұл мәселе, негізі бұл құзырет тұтқарлайын қолда емес, бұл құзырет енді заң бойынша мемлекет басшысының қолында. Бұл бастама жүзеге асу үшін аталған қалалардың тұрғындарынан ұсыныс түсіп, мәселе аномастика комиссияда қаралу керек. Тек сонда ғана депутаттар парламент деңгейінде қолдау жасай аламыз деп отыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан ақпар. Болашаққа бет алған келешек кемесінің желкені елдің ертеңі жастар екені екі бастан белгілі. Сол жас буынды қолдап, оларға қолдау көрсету елдің ертеңіне салынған инвестиция іспеттес. Егер балам дейтін жұрт болмаса, жұртым дейтін бала қайдан шығады деп ала шығарса, ахаң айтқанда, егер ел жастарға жеткілікті деңгейде демеу беріп, көңіл бөліп, қолдау білдірмесе, тиісінше жастарымыздың да ел дегенде еңкейіп, белін бүгіп, еңбек етпейтіні белгілі. Соңғы жылдары сол жастарға жасалатын жағдайдың жартымсыздығы мен қолдаудың аздығынан жүздеген тіпті мыңдаған жас мамандарымыз жат мемлекеттерге кетіп, сол елде жемісті еңбек етіп жүр. Жас өрендеріміздің өзге елдерде еңбек етіп, жұмыс жасап, өскені, дамығаны дұрсау, бірақ сол білім-білігін өз елінің өркендеуіне қосса, тіптен жақсы ғой деп ойлайсың. Ол үшін сондай озық ойлы жастарымызға отанымызда да осындай жағдай жасауға жөн. Жалпы елімізде бүгінде жастарға арналған бағдарламалар да жоқ емес. Жастар кадрлық резерві, жас маман сынды жүздеген жобаларда санап таусалмайсың. Тек соларды жетілдіріп, жөнді жұмыс жасатса құбағып. Мәселен, мемлекеттік дипломмен ауылға жобасының аясында мыңдаған жас маман жағдайын жасап жұмысқа орналасты. 10 жылдан астам уақыт жастар қауымынан қолдау тапқан дипломмен ауылға жобасы арқылы берілетін көтерме жәрдемақылардың сомасы биылдан бастап бірнеше есеге өсіп, енді жобаға ие болған жастардың айдарынан желеспек. Бұл туралы осы аптада Қазақстан Республикасы президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының облыстық филиалында облыс әкімі Нариман Төреғалиевтің төрағалығымен өткен жиында ескертілді. Кездесуге жаңа талап мемлекеттік қызмет мектебінің тыңдаушылары, жоғары курс студенттері және жас мамандар қатысты. Еркін форматта өткен кездесуде жас мамандардың жұмысқа орналасу, дипломмен ауылға жобасындағы өзгерістер және басқа да жастарға көрсетіліп жатырған әлеуметтік мәселелер сөз болды. Кездесуде айтылған оң өзгерістер мен толықтырулар туралы толығырақ тілші материалынан көрейік. Ауылдық елді мекендердің кадрлық әлеуетін дамыту үшін мамандардың келуін ынталандыру мақсатында дипломмен ауылға жобасы 2009 жылдан бері іске асырылуда. Аталмыш жоба нәтижесінде баспаналы болып қоныс тойын тойлаған жас мамандар аз емес. Қазіргі күнде 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап бір жолғы көтерме жәрдемақы 100 айлық есептік көрсеткіш 345 мың теңге болып бекітілген. Сондай-ақ ауылға жұмысқа орналасқан жас мамандар 1500 айлық есептік көрсеткіш көлемінде 5 миллион 175 мың теңге жыл сайынғы 0.1% ставка 15 жылға дейін тұрғын үй сатып алуға немесе кредит рәсімдеуге мүмкіндігі бар. Болашақ жас мамандарға мемлекет тарапынан қолдау көрсету бағытындағы әлеуметтік жобаларды таныстыру үшін ұйымдастырылған кездесуде жоғарғы курс студенттері мен жас мамандар өздерін толғандырған сұрақтарға жауап алды. 2022-2023 жылы жаңа талап мемлекеттік қызмет мектебіне қабылданған болатынбыз. Осы мектепті бітіруші жастарға соңғы өзгерістерге сәйкес мемлекеттік қызметте конкурссыз оқу көрсеткіші 3-33 кем емес балаларға мемлекеттік қызметте жұмыс жасау мүмкіндігі берілген. Осы мүмкіндіктерді пайдаланып, алдағы уақытта өз ауылымыздың игілігі үшін ауылдарға барып жұмыс жасағымыз келетінін
мәлімдейм. Өңірімізде кадр мәселесі өте өзекті. Облыс көлемінде 300-ге жоқ дәрігер, 100-ден астам мұғалім жетіспейді. Ауылға барып еңбек етемін деген жастарға бар мүмкіндік жасалуда. Биылғы жылы жастарды қолдау олардың бастамаларын жүзеге асыру үшін бірқатар кешенді шаралар жоспарланып, жастар саясатын іске асыруға көлемді қаражат бөлінді. Өңір басшысы Нариман Төреғалиев ауылдық елді мекендерді дамытуға үлес қосуға ниет етіп отырған жастарға мемлекет тарапынан толыққанды қолдау болатынын жеткізді. Егер де қазір күні мен сол ауылға барып қызмет етемін десеңіздер, жаңағы айтты ғой, қаншама бағдарламалар бар. Осының барлығын мемлекет тарапынан көрсетуге біз әзірміз. Сондықтан да біз өзіміз облыс көлемінде мына қазір Батыс Қазақстан облысының мемлекет қызмет істері агенттігімен бірлесіп, біздер қазір осы кадрлық резервті облыс көлемінде дайындауды соны қазір кірісіп жатырмыз. Яғни тек қана дайындау емес, соған жақсы біздің мына балаларымыз, мына өздеріңіз отырсыздар, болашақ осы елді басқаратын, осы елге қызмет ететін сіздер. Сондықтан біз сіздерге көмектесу үшін осындай кадрлық резерв облыс көлемінде құрғалы жатырмыз. Өңірімізде 14 пен 35 жас аралығындағы жастар саны 180153 құрайды. Оның ішінде қалалық жерде 92000-нан аса, ауылдық жерде 87906 адам тұрады. Ал облыста 4 жоғарғы оқу орны мен кәсіп техникалық білім беретін 34 колледж болса, облыстың жоғарғы оқу орындарында 24213, ал колледждерде 17210 студент білім алуда. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Бүгінде еліміздегі жастардың басты бас ауруына айналған ең басты мәселесі бұл баспана. Күнінде шындықтың шырағданы атанған Шерағаң Шерхан Мұртаза, егер үя болмаса торға екеш торғайда балапан салмайды. Сондықтан да жас отбасыларды отаумен баспанамен қамту мәселесін үкіметке мықтап тұр тапсырған. Бірақ біздің жас отбасылар баспанасызда бала өсіріп, еліміздің демографиясының көтеруге отаусыз-ақ ойдай атсалысып жатырғанын қалай ерлік деп айтпайсың. Егер біздің өкіметтен үй берілуін күтсе, сәби сүймей кетулері де мүмкін ау. Еліміздің тұрғын үй туралы заңында ата-анасының қамқорлығынсыз қалған жетімдерге кезексіз баспана берілетіні баса жазылған. Бірақ Атыраудағы жетімдер үйінде тәрбиеленген жәутен көз жандар жастар жер ортасына жеткенше әлі күнге баспанасыз жүр. Тұрғын жайға мұқтаж жандар осы аптада облыстағы жауапты мекеменің алдына жиналып жағдайларын жеткізді. Қаршадайларынан, ата-анасынан, яғни асыраушысынан айырылып, қараусыз қалғандарға Үйшік қаласында өкімет соңғы 2-3 жылда мүлдем пәтер бермепті. Неге? Өмірдің өзі оларды өгейсіткендер өз алдына, енді ел өкіметінен де өгейлік көріп жүрген жетімдер үйі тәрбиеленушілердің арыз шағымына Атыраудағы арна тілшісі құлақ түрген. Мәселенің мән-жайын және жетімдердің жағдайын толығырақ тілшіміз тарқатсын. Наразылықтарын айтып жиналғандардың бір Александр Кан. Балалар үйінде тәрбиеленген ол тұрғын үй кезегіне 2015 жылы тіркелген. Бірақ әлі күнге дейін пәтерден пәтерге сабылып жүр. Мен квартира төрт күн бұрын уже квартира қарыз болып кеттім. 65 мың теңге. Тұратын жерім былай қарасам жоқ қазір. 4 күн уже далада жүрмін. Не істейтінімді білмеймін. Сол үшін ЖКХ-ға барып жүрмін. Тоже бір мәселе. Очередь күтіндер болды. Дым істей алмаймыз деп солай айтып жүр. Өңір бойынша 20000-нан астам адам өз баспанасын күтіп жүр. Соның 1174-і жетімдер үйінің тәрбиеленушісі. Базыналарын айтуға келгендердің шырылдауы дұрыс, себебі үкімет асыраушысыз қалғандарға соңғы 2 жыл бойы үй бермепті. Если бізде Атырауда жұмыс жасамаса государство, мен білмеймін тада кім жасайтын жұмыс. Тогда пусть лучше президент решает септер. Многодетный дит қазір. 2-3 жыл тұр, сұрап беріп тұр квартира. Неге солай? Біз тоже адам баласымыз ғой былай қарағанда. Біз сиротымыз. Мамам папа жоқ. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміндегілер баяғанына басты. Олар заңнан ешқайда аттай алмаймыз деп отыр. Жергілікті билік тарапынан қолдан келгеннің бәрін істейміз деп құрғақ сөзбен құтылды. Арендалы үй дейміз ғой. Жалға берілетін үйлердің санын көбейту жөнінде министрлікке де ұсыныстарды бердік, айттық. Бұл мәселе қаралып жатыр. Сонымен қатар біз жергілікті әкімдікте сол жалға берілетін үйлердің құрылысын қазір көбейтуді жоспарлап отырмыз. Жауаптылардың сөзіне қарағанда, қазірдің өзінде қалада жалдамалы үйлердің құрылысы жүріп жатқан жоқ. Соған қарағанда балалар үйінде өскендер баспана кезегін әлі ұзақ күтетін сыңайлы. Жергілікті биліктен үміт үзген олар енді ел президентіне де шағымданамыз деп отыр. Нұрлыбек Бағатайбек, Байзақ, ТДК 42, Атырау.
Құрметті телекөрермендер, бағдарламамыздың келесі бөлігінде өздеріңіз асыға күтетін, елдің экономикалық жаңалықтарынан құлағдар ететін қаржылық шолу Айдар. Айдар шолушысы Айнұр Төлеуғалиқызы. Қайырлығын қымбатты телекөрермендер, бұл қаржылық шолу Айдары алдағы бірнеше минутта әдеттегідей мен сіздерді экономика саласындағы бір қатар жаңалықтармен таныстыратын боламын. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Қазақстан әлемдегі ең ірі мұнай жеткізуші елдердің қатарына кіруі мүмкін. Бұл туралы Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев айтты. Бұған дейін хабарлағанымыздай, мемлекет басшысы Теңге Шевройл компаниясының 30 жылдығына арналған салтанатты жиынға қатысты. Тоқаевтың айтуынша, компания мұнай саласында озық технологияларды белсенді түрде қолданып келеді. Сонымен қатар көмірсутегі бейтараптығына қол жеткізуге септігін тигізетін шараларды да дәйекті түрде қабылдауда. 2000 жылдан бері компания ауаға тарататын, шығарылатын көмірсутегілердің көлемін 70%-ға дейін азайтты. Бұл бағыттағы жұмыстар жалғасуы тиіс. Теңіз кен орнындағы өндірісті ауқымды түрде кеңейту жобаларының жүзеге асырылуы аяқталып келеді. Сонымен қатар әлемдегі ең ірі мұнай жеткізуші елдердің қатарына кіруге мүмкіндік береді, деді президент. Fly Arstan компаниясы алдағы бірнеше жылда Air Astana компаниясынан бөлініп шығуы мүмкін. Бұл туралы Сенаттағы жиында белгілі болды. Сонымен қатар Fly Arstan компаниясы Air Astana-дан бөлініп шыққаннан кейін билет бағалары едәуір арзандауы мүмкін. Қазақстандағы Fly Arstan әуе компаниясы 2024 жылы жеке бөлініп шығатын болады. Бекітілген кезеңдегі жоспарға сәйкес, 2024 жылы Air Astana акционерлік қоғамынан жеке заңды тұлға ретінде Fly Arstan құрылымдық бөлімшесінен бөлініп шығады. Яғни, бұл қадам бәсекеге қабілеттілікті одан әрі дамтуға, сонымен қатар нарық субъектілер арасындағы бәсеке арқылы әуе билетінің құнын төмендетуге оң әсер етеді, деді Ыдырысов. Сенатта еліміздегі әуе көлігі мәселелеріне қатысты жиын барысында Fly Arstan алғашқы қазақстандық лоукастер әуе компаниясы және Air Astana ұлттық тасымалдаушының құрылымдық бөлімшесі ретінде жұмыс жасап келеді. Бұдан бұрын хабарлағанымыздай, бұл 10 мыңға жуық халықаралық бағыт бойынша Fly Arstan компаниясы рейстерді орындады. Сонымен қатар дәл осындай рейстер алдағы уақытта ашылады, деп жоспарланып отыр. Тақырыпты одан ары қарай жалғастырамыз. 2023 жылы елімізге 11 су жаңа әуе көлігі жеткізілетін болады. Бұл туралы Сенатта өткен жиында мәлім болды. Жаңа әуе көліктерінің қашан және қай уақытта әкелінетіні туралы Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Алмаз Ыдырысов айтты. Әуе рейстері санын көбейту мақсатында бұл компаниялармен бірлесіп ұшақтар паркін толықтыру болып табылады. Яғни жоспар бойынша былтыр 14 көлік сатып алынса, бұл 11 ұшақ жеткізіледі деп күтілуде. Жалпы 2025 жылдың соңына дейін паркке тағы да 42 ұшақ қосылады деп жоспарланып отыр. Осы орайда ұшақтардың санын 130-ке жетеді, деді Алмас Ыдырысов Сенатта өткен жиында. Еліміздегі әуе көлігі мәселелеріне қатысты жиын барысында әуе көліктерін санын көбейту еліміздегі өзекті мәселелердің бірі. Әуе көлігінің саны көбейген жағдайда тұрақты рейстер артып, билет арзандайтын болады. Бұған дейін хабарлағанымыздай, бұл 10-ға жуық халықаралық рейстер ашылатын болады. Қазіргі кезде әуе көлігі саласында еліміз бойынша 6 қазақстандық тасымалдаушы 56 ішкі бағдар бойынша аптасына 706 рейсті орындап келеді. Елімізде ауыл шаруашылығы саласы дамый тұра импортқа тәуелділігіміз азаймай келеді. Мәселен, ел аумағына тасымалданатын жылқы етінің көлемінің 50% шетелден әкелінеді. Қазақстанға шетелден әкелінетін жылқы етінің көлемі 52%-ке өсті. 2022 жылғы қаңтар-желтоқсанда Қазақстан Республикасына 157,1 мың тонна жылқы еті өндірілді. Бұл 2021 жылдың сәйкес кезеңмен салыстырғанда 3,9%-ке артық. Сонымен қатар ұлттық статбюро мәлімдемесіне сүйенетін болсақ, өндірісі көбейген сайын импорт көлемі де өсіп келеді.
Мәселен, өткен жылдың 12 айында 3-6 мың тонна жылқы еті елімізге әкелінсе, 2021 жылы 2-4 мың тонна импортталып отыр. Осылайша өсім 52%-ды құрап отыр. Айдарымызды одан әрі қарай жалғастырамыз, ел аумағында қымбатшылық тағы да сезіле бастады. Неге десеңіз, енді зергерлік бұйымдар шамамен 30%-ға қымбаттап отыр. Бір жылда ел ішінде бағалы тастар 30%-ға өсті. Ел аумағында алтын зергерлік бұйымдар, оның ішінде алтын бағалы тастары бар бұйымдар 30%-ға дейін қымбаттап отыр. Естеріңізге сала кетеміз, өткен жылдың соңында алтын бұйымдар 20%-ға бір жыл ішінде қымбаттаған хабарлаған едік. Енді ішкі нарықтағы неке жүзіктерінің бағасы 36%-ке дейін өскені белгілі болды. 2023 жылдың қаңтар-ақпан айларында зергерлік және балама бұйымдардың бағасы бірден күрт қымбаттады. Өндіріс көлемі ақшаға шыққанда 212 миллион теңге болып, 2022 жылдың қаңтар-ақпанына қарағанда 6,3%-ке көтерілді. Өңірлер арасында ең үлкен көлем бойынша бұл Алматы облысына тиесілі болып отыр 95,4 миллион теңге. Одан кейін Қарағанды қаласы. Содан кейін Қазақстанның басқа өзге облыстары тұр. Атап айтқанда ақпан айының қорытындысы бойынша зергерлік бұйымдар мен сағаттардың бағасы 33,2%-ке өскен. Былтыр бұл кезеңде баға өсімі тек 6,2% мөлшерінде болған еді. Алтын неке жүзіктері бір жылдың ішінде 35,6%-ке қымбаттап отыр. Бір жыл бұрын баға өсімі 5,7%-ті құраған еді. Әсіресе солтүстік Қазақстан облысында баға 71,6%-ке бірден көтерілді. Одан кейін Жетісу мен Алматы 61% облыстары тұр. Бір жылда Астана және Алматы қалаларындағы баға Шығыс Қазақстанмен салыстырғанда 2 есе қымбаттады. Ақмола облысында алтын неке жүзігінің бағасы 1,5 есе артқан деп жазады Қазақпарат агенттігі. Қымбатты телекөрермендер, осы аптадағы қаржылық шолу айдарына келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен сіздермен келесі жексенбіге дейін қоштасамын. Эфирде амандықпен жүздескенше теңгеміз тұрақты, экономикамыз қуатты болғай. Бизнесмендердің базынасы әсте азаяр емес. Осы аптада Орал қаласының әкімі Мержан Сатқанов атамекен кәсіпкерлер палатасының нысанында бизнес өкілдерімен жүздесті. Шаһар басшысымен кездесуге келген жергілікті шағын және орта бизнес өкілдері де өте көп болды. Олар бизнестерін осы облыс орталығы Орал қаласында жүргізіп отырғасын қала әкіміне айтар қалаулар да әртүрлі. Бірі кәсібін кеңейтуге тарғаладан кеңдеу жер сұраса, бірі бар кәсібіне бірқатар мемлекеттік мекемелердің кедергі келтірмеуін талап етті. Қала қазынасына қыруар қаржы құйып, қала халқының екі қолына бір күрек беріп, жұмыспен қамтып отырған шағын және орта бизнес өкілдерінің арыз шағымына құлақ түрген шаһар басшысы баршасының шағымында шаруасында бірдей заң шеңберінде шешуге тырысты. Себебі бір өңірдің ғана емес, елдің экономикасын алға сүйрейтін экспресс локомотивінде кәсіпкерлерге көмек көрсетіп, оларды қолдау елдің дамуына жол ашпақ. Сонымен шағын және орта бизнес өкілдерімен шаһар басшысының жүздесуін толығырақ тілшіміз Айнұр Төлеуғалиқызы тарқатсын. Кәсіпкеріне қатысты туындаған мәселелерін шешу мақсатында қала басшысына 10 кәсіпкер жолықты. Бұл негізінен туризм, жер қатынастары және абаттандыру салаларындағы бизнесті дамыту бойынша өзекті әрі жүйелі мәселелер болды. Мысалы, шаһардағы ірі кәсіпорындардың бірі Орал трансформатор зауытының директоры Дәурен Тұрлыбеков кәсіпорын қызметкерлеріне арналған жатақхананың 220 жұмысшысы коммуналдық ақыны заңды тұлғаларға арналған тарифпен төлейтінін айтып шағымданды. Ал бұл қызметкерлердің қалтасын қағуда. Өндіріс ошағының директоры осы мәселеге көмек қолын созуды сұрады. Коммуналдық услугалардың бағасын төмендету үшін. Екінші мәселе биылғы жылға қойылған план жаңадан цех салу.
прямая провод импортозамещения дико усовка Россиядан, Ромаса Узбекистаннан жүрсек, соны келес жылы 24-ші жылы майдан бастап, өзімізде жүргізіп бастаймыз. Соған бірақ құрылыс жұмыстарын бастап жатырмыз. Ол тағы да 36 кісідей жұмыс орны болады. Қалада кәсіпкерлікті дамыту бағытында қабылданған шаралар нәтижесінде оң көрсеткіштер қалыптасып келеді. Шаһар кәсіпкерлерінің сұранысына сәйкес жерді жалға алу немесе сату жөнінде өткізілген аукциондар нәтижесін беруде. Жалпы бүгінде шаһарда 32 мыңнан астам кәсіпкерлік субъектісі жұмыс жасап тұр. Кәсіпкерлер палатасына бизнестен өте көптеген өтініштер келіп түседі. Оның ішінде осы мемлекеттік органдардың және осы бизнеспен айналысатын өкілетті органдардың осы жеке қабылдауды ұйымдастыру туралы. Бүгінгі күні біздер осы өтініштердің негізінде Орал қаласы әкімімен кәсіпкерлер үшін бүгінгі жеке қабылдауды ұйымдастырып отырмыз. Ал олардың мәселесін реттеуге қатысты жол картасы жасақталып шешімі табылмақ. Сегодня встреча на важном комитете. Мәселелерге қатысты алдағы уақытта арнайы жұмыс тобы құрылады. Алдымен көтерілген проблема бойынша кәсіпорын жұмысшыларға толықтай жағдайды жасап отыр. Коммуналдық мәселеге қатысты проблемаға бір шешім болады. Ал екінші құрылысқа қатысты жолға қатысты жайтты қолдаймыз. Қаражат жағын реттеуге тырысамыз. Жергілікті бизнесмендердің проблемасын реттеу өзекті болып отыр. Оларға қойған сауалдар өзімізде шешілетін мәселе болса, біз қолдаймыз. Оған қоса туризм мәселесі көтерілді. Бұл өте жақсы бастама. Облысқа туристерді тарту бағытында арнайы бір жоба жасақталды. Алдағы уақытта қала әкімі Мержан Сатханов кәсіпкерлер мәселесіне қатысты туындаған сұрақтар бойынша қабылдауларды жиі өткізуді жоспарлап отыр. Өйткені кәсіпкерлік саласындағы мәселелерді реттеу қала экономикасын дамытудың негізгі алғы шарттарының бірі екені белгілі. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК арнасы. Биліктегі басшылар мен өкімет өкілдері өтініштеріне құлақ түрмеген ақтөбелік шаруалар амалсыз алаңға шеруге шықты. Себебі олар несие бойынша жаңа пайыздық мөлшерлемеге мүлдем риза емес. Соның салдарынан облыстағы көптеген шаруа қожалықтары алдарындағы ағадал малдарынан айырылып, тақырға отырудың азақ алдында қалған. Шаруалар мемлекеттен берілетін мұндай мүмкіндіктерге мүлдем наразы. Шаруалардың шағымынша мемлекеттік қолдау шаралары жұмысшы шаруалар үшін мүлдем қолжетімсіз. Мемлекеттің мұндай жартымсыз қолдауы мал шаруашылығына да ертеңгі күні егін шаруашылығына да шаш етектен кеселдік келтіруі ғажап емес. Ақтөбелік шаруалардың арыз шағымына біздің тілшілеріміз де құлақ түрген. Толығырақ тілші сюжетінен көрейік. Вы нам дайте 6%. Ақтөбелік шаруалар бейбіт митингке шықты. 24%-ға дейін артқан несиенің пайыздық мөлшерлемесі оларды қанағаттандырмайды. Қарыз алушылар мемлекеттік қолдау көрсету шарттарын жеңілдетуді талап етуде. Олар қазірдің өзінде өнімдерін сататын жер жоқтығына алаңдаулы. Мәселен, Хромтау ауданындағы шаруа қожалығының басшысы Нұрбек Тілемісов былтырғы бидайдың өнімін не істерін білмей дал. Так и будет лежать, что будем делать? Бұл мәселенің шешілер түрі жоқ. Егіс алқабын қысқартамыз. 1 мамырға дейін оң өзгеріс болмаса алқаптың 5000-ына ғана егін саламын деп ойлаймын. Шаруалардың шағымы көп, бірақ ең басты мәселе саланы субсидиялау, несиелеу. Малшылардың айтуынша, жыл өткен сайын бұл кәсіппен айналысу қиындап барады. Жем-шөп, қосалқы бөлшектер, құрал-жабдықтардың бағасы шарықтаған. Тіпті жеңілдетілген дизельдік отынның да қолжетімділігі төмендеді. Былтыр шаруаларға 1 литрі 160 теңгеден берілсе, биыл 1 литрі 207 теңгеге қымбаттаған. Сондай-ақ кәсіп иелері субсидияны алып тастау мүмкіндігіне алаңдаулы. Алайда агрохолдинг бұл болжамды сейілтуге асықты ма, мемлекеттік қолдаудың әлі де болатынын хабарлады. Они будут субсидироваться, но в каком виде это все сейчас будет? Шаруаларға субсидия беріледі, бірақ қалай жасалатыны қарастырылып, қайта есептеледі. Негізгі талап субсидиялар тікелей біздің компанияларға түсуі. Айта кету керек, бұл субсидияларды Ауыл шаруашылығы министрлігі бекітеді. Мұны пилоттық жоба ретінде қарастырып, Ақтөбе облысында жүзеге асыруға дайын. Бұл жұмыстар жалғасатын болады. Агрохолдинг өкілдері барлық кемшіліктер жойылды деп отыр. Облыста 7000-ға жуық шаруа қожалығы бар, бірақ олардың жартысы ғана мемлекеттен қолдау алады. Жыл сайын Ақтөбе облысы шаруаларын субсидия алуға республикалық бюджеттен 12 миллиард теңге, жергілікті бюджеттен 8 миллиард теңге бөлінеді. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Жомарт Құдайбергенов, Мирболат Жагипаров, ТДК 42 телеарнасы Ақтөбе облысынан. Қазақстандағы жалғыз жүн фабрикасына жабылу қаупі төніп тұр. Егер ертеңгі күні үкіметтен үлкен қолдау болмаса, елімізде жүн қабылдайтын жер қалмауы да мүмкін.
Онсызда қазір отандық шаруалар қырққан жүндерімен сойған малдарының терілерін қайда жіберерлерін білмей, елді мекендердің сыртына шығарып өртеп, қоршаған ортаға орасан зор, залал келтіріп жатырған жасырын емес. Енді қайтсын, егер ешкім қабылдамаса. Ал Түркиясында киім өндірісін өрістетіп, өркендетіп отырған елдер киім тігетін шикізат таппай, шикізат шетелден шарықтаған бағаға қымбат сатып алып жатыр. Сонымен Атыраудағы жылына 500 тонна түйе мен қой жүнін өндіруге қауқарлы жалғыз фабрика жабылудың азақ алдында тұр. Кәсіпорын өкілдері өндіріс орнының жандандыруға шикізат пен тапсырыстың жоқтығы қол байлау дейді. Қалайша шикізат жетіспейді. Жоғарыда айтқандай ауылдық жерлерде қой жүнін тапсыратын жер таппай өртеп жатырса. Әлде өзге өңірлерден өнімді өндіріс орнына жеткізу алыс па? Қысқасы, қазір өндіріс орнындағы жұмыстың көлемі 90%-ға азайған. Жабылудың алдында тұрған зауытта аман алып қалу мақсатында әкімдік қандай амал әрекеттер етуде? Толығырақ өңірдегі меншікті тілшілеріміз әңгімелесін. Каспилан Атырау серіктестігі өз жұмысын 2015 жылы бастаған. Фабрика жылында 500 тонна жүн өңдеп 400 мың метр мата шығаруға қауқарлы. Осы уақытқа дейін дайын өнімдерін көрші облыстармен бірнеше мемлекетке жөнелткен. Шикізат тапшылығы мен сұраныстың жоқтығынан қазір жұмыстың басым бөлігі тоқтапты. Қайта жандандыруға мемлекеттен қолдау қажет екен. Если будет государственная поддержка в виде... Жергілікті жердегі шаруа қожалықтарымен үнемі байланыста отырамыз. Олар қой мен түйе жүнін арзан бағаға сатқысы келмейді. Сол себепті бізге үкіметтен қолдау қажет. Қаржы бөлінсе алдымен сол шикізатты сатып алып, өзге де шығындарымызды жабар едік. Синтетикасы жоқ, сапасы жоғары, жамылғы мен көрпешелердің бағасы да жоғары. Соның салдарынан тауар тендерге салса да өтпейді. Ал әкімдіктегілер біз жеткілікті деңгейде қолдау көрсетіп жатырмыз дейді. Инвесторды іздеп жатқандарын айтты. Арғарай жандандыру ол біріншіден кәсіпорынның басшысының жұмысы. Қазіргі күні зауытты аяғынан тұрғызып жіберу үшін инвесторлар іздеп, әкімдік тарапынан жан-жақты қолдаулар жасалып жатыр. Бүгінгі күні бірнеше инвесторлар бізге хабарласты, зауытты көрді, енді соған өздерінің ұсыныстарын беріп жатыр қазір. Қой мен түйе жүнінен жасалатын өнімді дамытуға қызығушылар табылса, облыстағы 100-ге жуық адам жұмысқа орналасар еді, бизнестер жанданады. Әзірге кәсіпкер тек тапсырыс болған уақытта ғана жұмыс істеп күнелтуге мәжбүр. Нұрлыбек Бағатайбек, Байзақ, ТДК 42, Атырау. Ал бір қуанарлығы, ақтаулық тұрғындар төрт түліктен өндірілетін өнім өз алдына тіпті оның қалдықтарында далада қалдырмай кәдеге жаратуда. Мәселен, Маңғыстау облысына қарасты Құрғауылының тұрғындары бірігіп табиғи өнім өндіре бастаған. Олар қолда бар шикізат түйе мен қойдың жүнін өңдеп, ай сайын одан 200-ден астам тұрмысқа қажетті қолөнер бұйымдарын дайындап шығарады. Ұлттық тәрбиемен ұштасқан өндірістік орталықта кәсіптің қыр-сырын ауыл балалары да үйреніп жатыр. Өңірдегі әріптесім Жасұлан Мұқан осынау қолөнер өндірісіне куә болып қайтқан. Толығырақ тілші сюжетінен тамашалайық. Мынаны өзің ыңғайыңа қарай шүйкені сол қолға, сол қолдың ортаңғы саусағына салып, екінші шақтан өткізіп, мынаны шаққа тағы да ораймыз. Таңгүл Орынбасарова қолөнерге ынтасы бар оқушыларға басқұр алаша тоқуды үйретеді. Өндірістік орталықтың буынына пісіп, суына қайнаған ол мұнда жүн иіруші болып жұмыс істейді. Киім тоқитын болып атсақ, жүнді жіңішкелеу қылып иіреміз. А егер мынандай алаша көрмек тоқитын болсақ, ол жүнді кішкене жуандау қыламыз. Әжелеріміз деген осы жүнді түтіп, шүйкелеп алып, көршіден шай ішіп, осындай жұмысын қатар бір-бірімен амандасып, қатар өзінің қолөнер шаруасында бірге бітіріп жүрген ғой. Бір ауыл, бір өнім. Әлеуметтік жобасының мақсаты айқын. Қолда бар шикізатты пайдаға жарату, елді мекенде жұмыс орындарын ашу. Қазір орталықта 23 адам еңбек етеді, ал малдан қырқылған жүн жақын маңдағы шаруа қожалықтардан жиналады. Тұрғындар алдымен қолмен жуып түтеді, содан соң ылғалдап және құрғақтай басу әдістерімен кәдесі, көрпе, шәрке және киім тігеді.
Өндірісті орталықта бұйымдар қолмен жасалады. Ол үшін жүн арнайы инемен тығыздалады. Жұмыс ырғағы шапшандықты қажет етеді. Мысалы, осында жылдамдықпен шамамен 3 сағатта бір кәдесейді жасап шығуға болады. Бұған оқушылардан машықтанып жатыр. Айтуларынша, жұмыс кезінде мыйлар тынығып, қолдары жаттығады. Сондықтан шама шарықтарынша тегін үйірме сабақтарын жібермеуге тырысады. Көп адамдар, шетелдіктер осындай ойыншықтар жасап, өз бизнесіне ашып жатты. Мен де соларға ұқсап, осындай ойыншықтарды жасап, көп ойыншықтар жасағым келіп. Осы үйірмеге келіп, барлығын жасап, үйреніп жатыр. Экологиялық таза өнімге сұраныс жоғары. Сондықтан әр жұмысшының жұмыс жоспары бекітіліп, ай сайын 200-ден астам өнім өндіру көзделіп отыр. Қызығушылық танытып жатырған болашақ жастар мен әрине қыз келіншектер көп. Біздер адамдар тегін үйретіп жатыр. Өйткені біздерде қазір келіп жатыр, мысалы, сіз 500 корпоративтік кәдесі жасай аласыз ба дегенде. Қол өнер шеберлері көбейсін ауылда, үйренсін адамдар, және осындай үлкен тапсырыс келген кезде біз жасақтауға дайын болуымыз керек. Былтыр осы жобаға 5 миллион теңге грант беріліп, оған жүн түтетін арнайы қондырғы сатып алынды. Нәтижесінде өнім өндіру біраз жеңілдеді. Қазір орталықта өнімнің жаңа түрлерін шығаруға қызу дайындық жүріп жатыр. Жасұлан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін, Маңғыстау облысынан. Балық басынан жерейік. Батыс Қазақстан облысында ішкі істер органдарының қызметкері пара алып қолға түсті. Сонымен қоса сот алдынан қашып кеткен генерал Күдебаев әлі таптыртпай тұр. Осы және бұдан да басқа қылмыстық оқиғалар туралы алдағы қауіп-қатер айдарында Айдар Шолушысы Айдос Мәлігұлы мәлімдейді. Ал құрметті телекөрермендер, мен өздеріңізбен келер жексенбіге дейін қоштасамын. Келер жексенбіде амандықпен көріскенше аман болыңыздар, әртүрлі апаттардан абай болыңыздар. Армысыздар, бұл қауіп-қатер айдары. Батыс Қазақстанды облысында екі жас жігіт экспедитордың 2 миллионға жуық қаржысын тартып алған. Оқиға Бәйтерек ауданы Мичурин ауылында болды. 1990 жылғы жәбірленуші шабуыл жасағандардың бетперде киіп келіп, бетінен бірнеше рет соққы жасағанын айтты. Ақшаны тартып алғаннан кейін қарақшылар оқиға орнынан ВАЗ-21-15 автокөлігімен бой тасалаған. 1996 және 97 жылғы күдіктілер қолға түсіп, тергеу изоляторына қамауға алынды. Қазіргі кезде Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 191 бабы 3 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр, деп хабарлады ведомстводан. Айтты деп танылған адамның мүлкі тәркіленіп, 5 жылдан 15 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айыру жазасына кесілуі мүмкін. Ақшаны тартып алғаннан кейін олар оқиға орнынан ВАЗ-21-15 автокөлігімен бой тасалған. Хабарлама алысымен полиция қызметкерлері тосқауыл жоспарын енгізіп, нәтижесінде сағат 16:00 шамасында 1996 және 1997 жылдары туған күдіктілер өзін ізін суытпай ұсталып, тергеу изоляторына қамауға алынды. Халықтың құқығын қорғайды деп сеніп жүрген полиция қызметкері пара алды деген күдікпен қамауға алынды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінен мәлім еткенде, қазіргі таңда Орал қаласы полиция басқармасы патрульдік полиция батальонының взвод командиріне қатысты қылмыстық істер келуде. Полиция қызметкері Ресейден келген астық тиелген жүк көліктерінің Орал қаласы аумағында артық салмақпен кедергісіз жүріп тұрғаны және жалпы қамқорлық көрсеткені үшін Т деген азаматтан 110 мың теңге көлемінде пара алды деген айып тағылып отыр. Күдікті Қазақстан Республикасы қылмыстық іс жүргізу кодексінің 128 бабына сәйкес ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Өзге ақпарат тергеу мүддесі үшін Қазақстан Республикасы қылмыстық іс жүргізу кодексінің 201 бабына сәйкес таратуға жатпайды. Күдікті Қазақстан Республикасының қылмыстық процессуалдық кодексінің 128 бабына сәйкес ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Қылмыстық процессуалдық кодексінің 201 бабына сәйкес тергеу мүддесі үшін өзге де ақпарат таратылуға жатпайды. Сонымен қатар Конституцияның 77 бабының 3 тармағының 1 тармақшасына және Қылмыстық процестік іс жүргізу кодексінің 19 бабының 1 бөлігіне сәйкес әркім өзінің қылмыстық құқық бұзушылық жасаудағы кінәлігі осы кодексте көзделген тәртіппен дәлелденгенге және соттың заңды күшіне енген үкіміне белгіленгенге дейін кінәсіз болып саналады.
Оралда іс-түссіз жоғалған ер адамның денесі табылды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті баспасөз қызметі 1988 жылы туған Орал қаласының тұрғыны 2023 жылдың 20 ақпанында үйінен белгісіз бағытқа шығып кетіп, қайта оралмағанын хабарлады. Ер адамның мүрдесі 31 наурызда қалалық зираттан табылған. Бүгінде тәртіп сақшылары өз-өзіне қол жұмсау фактісін анықтап отыр. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 105-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Зиратты тонап пайда табатындар көбейіп келеді. Оралда зираттың қоршаулары, бағаналары мен шынжырлары қолды болып жатыр. Мұндай өрескел әрекеттер Деркөл кентінде орналасқан православтық зиратта орын алғаны белгілі болды. Құқық қорғау органдары оңай олжа жасауға ниеттендірген байланысты жұмыстарын тергеу жұмыстарын жүргізуде. Қорымға зиян келтіргендердің әрекеті жазасыз қалмауы қажет дейді марқұмдардың туыстары. Темір терсек металл қалдықтарын қабылдаумен айналысатын саудагерлердің жұмысын да бақылау қажет деген пікір білдіруде. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Таныстарынан ұялы телефонды алдап сұрап алып, есепшоттағы ақшаны өзіне аударып берген алаяқ ұсталды. Белгілі болғандай, бұл іске күдікті тек қана есепшоттағы ақшаны аударып қоймай, интернет дүкендері арқылы тауар сатып алған және мекенжайын үнемі өзгертіп отырған. Келген шығын шамамен 1 миллион теңгеден асады. Зардап шеккендер азаматтар несие төлеу қажеттігі туралы хабарлама келгенде ғана алаяқтың алдауына түскенін білген. Күдікті қамауға алынды. Оның үстінен Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 1-3 бабы бойынша ұрлау, алаяқтық, ұрлық фактілерімен сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Алаяқ бірден ұсталды. Тергеу барысында интернеттен алаяқтығынан басқа ол бірнеше ұрлық пен көлік ұрлағаны анықталды. Сотқа дейінгі тергеу Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-ші, 188-ші, 200-ші баптары бойынша жүргізілуде. Серік Күдебаев қайда? Сот алдынан қашып кеткен Күдебаевтың Қазақстан шекарасынан қалай шығып кеткені белгісіз болып отыр. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі Күдебаев ресми түрде шекарадан өтпеген деп мәлімдеді. Алматы облысы полиция департаментінің экс-басшысы Серік Күдебаевтың сотты болып жатып, елден қашып кеткені көп сұрақ тудырады. Өздеріңізге мәлім. Қашқын генерал қаңтардағы азаптауларға қатысып бар деп танылғанды. 2020 жылдан бастап 2022 жылдың қаңтарына дейін Алматы облысы полиция департаментінің бастығы қызметін атқарғанды. Полиция департаментінің экс-басшысы ауырып қалды деген сылтаумен бірнеше рет сотқа келмеді. Прокурор оны 9 жылға бас бостандығынан айыруды сұрағаннан кейін Күдебаев сотқа баруды тоқтатты. Отырыс 5 рет кейінге шегерілді. Жетісу облысының соты сотталушына келесі отырысқа мәжбүрлі түрде жеткізбекші болған еді. Ол жүзеге аспады. Себебі генерал елден қашып кетті. Ал шекара қызметінің басшысы қашқын Серік Күдебаевтың ресми түрде шекарадан өтпегенін айтады. Енді Күдебаевқа халықаралық іздеу жарияланып отыр. Бас шекарасының айтуынша қашқын Күдебаевтың Қырғызстан мемлекеттік шекарадан өтуі мүмкін жерлері іздестіріліп жатыр. Генерал Қырғызстанға тау арқылы өтуі мүмкін дейді ол. Ал Қырғызстанмен мемлекеттік шекара 1257 шақырымды құрайды. Алматы бағытында Алатау жотасы бар. Қазір Күдебаевты іздеуге 6 шекара заставынан 300-ге жуық адам жұмылдырылған. Генерал Күдебаев Қырғызстанға өтіп, ар жағынан 3-ші елдерге кетті деген ақпаратты тарап жатыр. Бас прокуратура аталған факты бойынша қылмыстық іс қозғады. Ресми ақпаратқа сүйенсек, экс-полиция елден 23 наурызда шығып кеткен. Ал шекара қызметі оны қашқанын 27 наурызда бір білген. Күдебаев мырза ресми түрде Қазақстан мемлекеттік шекарасына өткен жоқ. Өткен жоқ. Қазіргі уақытта біз шекара Қырғыз Республикасының мемлекеттік шекарасына сұраныс жібердік. Ресми жауап әлі келген жоқ. Шекара қызметтік тексерісті бастады. Сонымен қатар бас прокуратура қылмыстық іс қозғалды. Бұл осы аптадағы қауіп-қатер айдарына келіп келген ақпарат. Қауіп-қатер айдарының мақсаты қылмыстың алдын алу, ал біздің айтарымыз қылмыстың соңы жаза. Аман сау болыңыздар.